Урал қаласындағы екі балалар үйінің тәрбиеленушілері өздері сынға түсті. Жетім және тастанды балғындар арасында өткен алғашқа шығармашылық байқау өнерлі жастарды ынталандыру және қолдау мақсатын көздеді. Жас қанат қоғамдық бірлестігі ұйытқы болған игі шараға барлығы 36 жас өрен қатысты. Жетім көрсең жебей жүр. Байқау осы байырғы тәмсілді негізге алғандай. Ұлт болашағының кепілі жас ұрпаққа қамқорлық таныту қоғам алдындағы маңызды міндеттейді ұйымдастырушылар. Шығармашылықсында балғындар сурет салып, мәнерлеп оқудан және ән шырқаудан өнерлерін ортаға салды. Мына бүгін курсқа ән айтуға келдім. Конкурстың тақырыбы туған жер туралы ән айту, сондықтан мен алтын бесік әнді таңдадым. Алтын бесік әнінде туған жер туралы ән орындайды. Бұл ән адамның ойындағы патриоттық сезім оятады. Өңірде ата-анасының мейірімін көрмей өсіп келе жатқан өрендердің саны 100-ден асады. Солардың 36-сы байқауда бағын сынады. Қатысушылардың жасы шектелмеді. Сондықтан көрермен алдында шығармашылығын паш етуге келгендер арасында 3 жасар балдырғанда 18-дегі бойжеткен де бар. Негізгі мақсат осы байқаудың бұл жаңағы балалардың шығармашылық әлеуетін көтеру, қоғамға араласуын қамтамасыз ету, қоғамдық өмірге. Және де кішкене болса да мейрам сыйлау оларға. Шығармашылық сынның қорытындысында ән шырқаудан Камила Өтеғалиева бас жүлде алса, мәнерлеп оқудан Татьяна Лыкова, сурет салудан Фариза Төремұратова топ жарды. Жалпы жеңімпаздармен қатар қатысушылардың барлығы да дипломдармен марапатталып, бағалы сыйлықтарға ие болды. Рауан Дәли, Рүстем Ишанов, Елдар Аюпов, Қазақстан, Орал.